Ливияның Сиркаласы гуманитарлық апат алдында тұр. Дәрігерлердің халықаралық корпусы ұйымының өкілдері осылай деп дабыл қағып отыр. Өйткені әскери іс-қимылдар салдарынан шаһар тұрғындарының көбі шұғыл медициналық көмекке мұқтаж. Айта кеткен жөн, Ливияның үкімет жасағы ақш әскерінің қолдауымен 1 тамызда Сиркаласын азат етуге кіріскен болатын. Шаһар қазіргі уақытта Ирак пен Левант лаңкестік тобының бақылауында. Экстремистермен шайқа жалғасып жатыр. Әскери операция басталғалы Сирт халқының 1/3 үй жайын тастап босып кеткен.